Жыл соңына дейін елде бензин бағасы көтерілмейді. Бұл туралы ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев мәлімдеді. Министрдің айтуынша, отандық нарықты мұнай өнімдермен қамтамасыз ету мәселесі шешілді. Қазір мұнайдың бір баррелінің бағасы $91.20 құрап отыр. Бүгінде мұнай газ саласының еліміздің жалпы ішкі өніміне әсер ету үлесі 70%-дан артық. Мұнай бағасы қымбаттағандықтан жақында жалпы ішкі өнім көрсеткіші де артуы әбден мүмкін. Сегодня, конечно, кто не может прогнозировать даже на один календарный месяц. Бүгін таңда экономикада бір айғада жоспар жасау мүмкін емес. Өйткені экономикалық жағдай күн сайын өзгеріп отырады. Ол біздің геосаясатқа қатысты елдердегі ахуалмен байланысты. Біз соңғы 9 айдың қорытындыларын күтіп отырмыз. Сол қорытындылар бойынша, нарықтағы мәселелер бойынша бірқатар шешімдер қабылданады.